Бізде компанияның өзінің собственный лабораториясы бар, собственный производствосы бар. Welcome Day деген ашады, иә. Бізде жылына екі рет Welcome Day дейді. Ол дегеніміз жаңағы производствоға менеджерлер барып көріп, қалай жасалады, қандай состояние, санитарлық жағдайы қалай, ғалымдармен, жаңағы барлығымен сөйлесуге мүмкіндігі бар, көріп, именно упаковкасы неден жасалынады деген сияқты. В целом сол процесс қалай өтеді, соның барлығын көруге болады. Енді бізде научно исследовательский институтпен бірден бір жаңағыдай серіктес болып отырған біздің компания 24 жыл болды. Бұл жердегі адамдар да бірі келіп, бірі кетіп жатқан текучка емес, тұрақты істейді 24 жыл. Мен осы событиелерге барамын ғой, сол кезде айтады: 10 жыл істедік, 14 жыл, 20 жыл деген сияқты. Мына менеджерлер емес, именно сол производство, жаңағы логистика, әртүрлі жаңағы басындағы адамдар ұзақ жыл бірге жұмыс істейді. Өзі басқарып отырған, құрып отырған төрт адамның да, мысалы үшін, төрт адамда 24 жыл бойы бірге келе жатыр ғой. Бұл да енді именно бізде не бар, супермаркет бар. Қай неде супермаркет бар? Мысалы үшін, бізде супермаркет Астанада бар, Ақтауда бар және Шымкентте бар. Компания өте жақсы продукциясы. Мен өзім 7 жыл болды міне осы компанияның продукциясын пайдаланып жүрмін. Рахмет.